toyu torkalı, neki bugünde şangırağı şatka dolgan, mandayı bakka dolgan, bugünkü Hamid ağamız ben, Jereden Nurşulgay asıl anamızdın şangırağındağı atababa dastırımız ben, torkalı toyumuz toylanıp jatkan jağdayı var ardaqta ayın. Dəl osınday toyu şıqıs bolsın desenizdir, kottu bolsın desenizdir, bir koşamet soğuk boyakşı ardaqta ayın. Ay, berekeldi. Al, assalamu alaikum, tübü türükü, tülükü jılgı bolgan ardı qazaq. Gauhardayı kadirli, marjandayı marapatka ye, kömülü keng, peyilinin peyişisi anıqıgan. Buna koyday momun, jılgıdayı şuas, tüyüdüy nar tılgalı, bakkan tört tülükünün jaksı qasiyetin boyuna jinay bilgen. Ay, berekeldi. Na, jaŋa kudalar, koldarın kodirip koyunuzda şıkan yok. Kudalar kayatta gen. Ay, berekeldi. Buna oŋüstüğümüzdün astanası almalı Almatıdan kelip turgan Kuda kudayılarga bulay beredim. Na, özen ağıp, sotorlap bulakka inar, sekirip tastan tasqa ılaq oynar. Koş geldiñizder dep aytamız. Bizdin törde turgan krasavica kudayılar dep koyuşken eken. Ay, berekeldi. Al endeşe, mineki hürmetli qonaqtar ardaqtağa ayna barşamızdın tört közümüz tügel jinalıp bolsa, na, mıñ jıldık kudalık toyımızdı, dästürlü toyımızdı, dumanlı toyımızdı siz bolıp, biz bolıp birge bastayık. Barşalarınızda bir dejeli qınaq tasarğan, keliñizder köp türüp sozbayık, ädepten ozbayık dumanlı toyımızdı, siz bolıp, biz bolıp birge bastayık ardaqtağa ayna. Alıp geliñizder, törledinizder, toy kutlu bolsın ağay. Berekeldi. Al. Sözün başı bismillah, bismillah siz ıskılma deydi. Mirge, altın kursatta aslanalarımız bastap, asqarta vekelerimiz koştap, tör basına jayğasıp bolsanızlar, ardaqta qayın bugün sonday bir keremette kuanşıqa kenilgen, şangırağı şatka mandayı baqtat olup, bugün de kün astındağı künügüy kızı boy jetip özünün teğin tavıp, şırınday kızımız bizden şangırağımızda şattıqa bölüp jatkan jağdayı var. Al endişe, kürmetli qonaqtar, ardaqta qayın. Bugün de, qasırğa bergisiz qalamat toyımızda, mineki, siz bolıp, biz bolıp, birge bastap jatırmız. Hamid ağamız ben, Nurşuluday asıl anamızdın, Kuday qalasa toyu kuttu bolsın dep, bugünkü özlerimizge, adalınan, aşayıp otkan aqdastar qanımızga, əumide aqdastar qanımızga aq batanı qabıl alğandı jön gördük. Endişe, törümüzge kep tırgan, jaqsılıqqa bet burgan, osındağı ülken, ağalarımızga qaray bettiğin bir ahbata sırayın gönüge. Al! Ya bismillahirrahmanirrahim. Ağdayım ondasın, kıdır olum boldasın, işin atıp olmasın. Dastarhan'ın bayrağım diyelim, sağ olun versin. Bunlar kendi kudalarının kadarına borç olsun. İhlas vakti olsun, şanarağın büyük bozarası, berk olsun. Allah her başında soğanın bakımatını uzak bulup, nasip etsin Allah'tan'a. Berlerimizin, kendilerimizge Tekrar şahsılık, kut birge, kuanışlayın, uayın faydalarınız yok olsun. Tekrar insanlıklarımız mıhtı olsun. Amin. Ay, berekeli. Al, hürmetli konaklar, ardaqta qayın, qarımdar men mırzalar. Bugünkü torkalı toyımız aq batamen aşılıp jatır. Aq dastarhanımızdağı az dämen alıp otırıñızdar ardaqta qayın. Na, barşalarınızın hürmetlerinizge äzirlenген Dem tuzda alıp oturunuzdan sizlerge de toy şoğuz bolsın ardaqta qayın. Al endişe, na bugünkü keremetli mıñ jıldık kudalık toyımızdın şımıldığı bir əsem ändin aşqanda jön gördük. Al endişe, ağızlarınız dämde bolsın, kulaqlarınız əsem ändi bolsın degimiz keled ardaqta qayın. Al sizlerin hürmetlerinizge, na elge safar atlı əsem əlimdi barşalarınızın hürmetlerinizge joldaymın. Awılım zaman, el jırdımız tınış bolsın ağayın. Toy kutlu bolsın. Jastarımız Бақытты болсын ағай. Хей! Хоп! Жол жүрек бүгін, тағы да бүгін жол жүрек. Ел жаққа барам, жүрегім мені деп ел жүрек. Ауылдың суы, ауылдың нуан сақта. Ankıldaydılar, karabaydılar var çok
şaka. Akıldaydılar, karamaydılar var şoka. Ya oğlum jaylı, bağırım jaylı şaşasa. Siyenip durup, anam siyengen şarmaka. Ал, құрметті қонақтар, ханымдар мен мырзалар, төрде отырған мың жылдық құрметті құлалар. Мынау бүгінгі қазақта жақсы бір жағымды бір сөз бар екен ғой. Аллаға жағам десең, азанды бол, халыққа жағам десең, қазанды бол деген асыл ниет пе? Дастархандары жайнап, жалпы мынау ордалы оңтүстігіміздің астанасы Алматыға қарасты, мынау Кербұлақтай ауданымыздың Sarıözek деп аталатын сондай бір керемет шаһарда бүгін атап айтсам Ғабит ағамыз бен Нұрсұлудай асыл анамыздың қуанышында отырмыз ардақты ағай. Дәл осындай қуанышымыз ұзағынан болып, мынау аты жаман індет бізден айналып өтіп, қазағымыздың қаймағы бұзылмаған осындай қағидалы тойларын емін еркін тойлатуды Алла Тағала нәсіп етсін дегіміз келеді ардақты ағай. Енді қанатты бір қазақта тағы сөз бар екен. Мына жүздің түрін білгенше бірдің есімін біл деп жатады ардақты ағайын. Енді осында төр басып келген құдаларымызға қарай ат басын бұрып, мынау бір көрген білес, екі көрген таныс, үш көрген туыс деп жатамыз ғой. Енді төр басып келген құдаларымызды бір таныстыру рәсіміне шақырсақ, орындарыңыздан бір кісі орнынан тұрып, бір тамаша таныстыру рәсімін өздеріңіз өткізіп өтсеңіздер. Бәрекелді. Ал енді Төр басып келген құдаларымызға қарай назар бұрайық, таныстыру рәсіміне құлақ түрейік. Құрметті құдайбергендер, мына бүгінгі екі баламыздың жақсылығына жинап жатырмыз ойлауында. Екі баламыздың көтерген таулары мықты болып, мына сарыөзек пен нар қорғасының алтын көпірлері мәңгілік болсын. Бет жағымыз тең қызығу керек, заманымыздың аспанымыз ашық болып, қазақстанымызды көктіп көктеп желбіреп, осы балалардың арқасында аман есен жүре берейік бәрін біріншіден. Екіншіден мына Бақтиелді мен балам. Бұл баланың әкесі мен шалым екеу, ұлдан екеу, қыздан екеу болатын. Екі қыздан жоқ, екі ұлдан жоқ, төксілерден қалған кемпірімен. Қайрағымыздың баласы, балам ғой енді. Бақтиелдің құдаларымыз Бақтиелді, құдағиларымыздың балы, Бақтиелдің ағасы Көшербай деген баламыз жұмыстан жібермей қойып қалыпты. Ол кісінің үйіндегі келін Тұрсұлқан. Ең үлкен ағасы Бақтиелдің. Жеңгесі осы бала. Ара-арақтағы бұрлады деген құдаша, құдағиларымыздың кіші сіңілісі. Ара бойжеткеніміз Бақтиелдің қызы, бір талғында. Жансая аты. Ара, мына кісі құдағи, сырының енесі Бақтиелдің үлкен баласының енесі құдағи. Күнәр ақыл, мұста қарамыз. Деді ақтағы бара, Нұрқан жаңағы әкенің Дарқанның кіндік шешесі, өздерінің жолдастары. Екі бала, мұна құдағиларымыздың жалғыз жеңгесі, Бақыт аты. Бұл бала, қайнағамыз, бір қайнағамыздың баласы, Серік аты. Бақтиелді жастыр. Енді ана жақтан сөзге отырған бала, біздер жерге жеткізген топыр, бәріміздің қамымыз тобына дайынап кетеді. Бір баяғы. Арзамындағы жаңағы Арсеніміздің ағасы Дарқан.
Арсен. Арсен. Ой, Құдай. Шарбосын бар болмайсың деген ол. Оғлы баланың арнамында сырын ең үлкен барасы. Бақкердің ең үлкен барасы. Берлендер бола. Бақкерді құдаларымыздың ең кіші інісі Бақытбек деген. Қасында келін Гүлзат. Оның айырдарында құдашаларымыз. Бұлар өздері төрт ұл бір қыз, сонжалғыз қыз құдашаларымыз. Назым ұлады. Сол енді бір жақтан жарғым. Есол әлгі Науғайшының кілегені екі көзі дегендей, осы екі баламыздың бақсылығы кілегеніміз. Аман екі жағымыз қызың көрек, дендері сау болсын жағым. Сол. Ай, бәрекелді. Ақжаулығы жарасқан, ел аузына қарасқан, алтын құрсақты, ақ самайлы, асыл анамыз тамашалып таныстыруын мінекі өз дәрежесінде таныстырып жатыр. Мынау керемет таныстықтарыңыз арта берсін. Құдай қаласа, мынау апамның басындағы ақжаулықтай көңілдеріңіз бір-біріңізге деген екі жақтың құдалары сондай кіршіксіз ақ болсын деген керек. Ал енді мінекі осындай кереметті таныстыруымызды осы той жасап жатқан шаңырақтың Егі қуанышқа қуанып кеп тұрған осындағы жандарына жақын бауырларымен ағайын туысқандарын бір таныстырып өтейік. Осы қуанышқа кеп тұрған барша қуаныш иелерімен осы біздің Ғабиттай ағамыздың інісі, інісі өз бір керемет қылып таныстырып өтеді, құлақтырып айтам. Ал енді құрметті құдағайларым, біріншіден келген қадамдарыңыз құтты болсын. Осы екі жас бақыт әкесін, біздің қыздар сіздерді бақытты қылсын. Не деймін де, тағы да айтылатын жақсы постар, әңгімелер болады. Соң Аллам бұлан ашалынсын, енді таныстыр деп отыр. Ал енді, ғайып жақты таныстыр өтсем, ең үлкені, біздің әулетте, Қарпайттар әулетінде, ең үлкені Сәбит бауырымыз. Келіншегі Гүлмира. Оған дейінгі өздеріміздің құдаларыңыз Ғабит, Нұрсұлу. Дейінгі қыз еді Гүлназ. Кеу жұмыста болып келді. Аса көп талпа шақырған жоқ болса мында. Өздерімізде бір болсыздар ғой енді. Заман талабына сай солай болып келді. О, Гүлназдан кейін бақыт жеңген інім ағам болған менің. Ол дүниелік болып кетті де, жеңгем Бақыт. Мұхиттан кейін жаңағы Гүлден менің әпкем. Жездемде сол жұмыс бабымен. Оның кейін мен, Мәулен. Жолдасым Салтанат. Менің кейін Рашид. Жолдасы Дәре. Ай, ет жасап отырып дейін сол жақ. Келеді ма? Дәрия қолымды көтерді отырай бірі. Дәрия, Рашидтің келіншегі. Рашидтің Хамид. Әліміз, ең кенжеміз, шешеміз осынсының қолында. Келініміз Роза. Ал енді бұл қартайптардың әулетін қарын таныстырып болдым деп өзім ойлаймын. Енді өзіміздің нағашы жұртымыз, әуге көкіміз, сонау мұны Алматыдан осы той дегенде өз шапқаларын көріп отыр. Бәйбішесі Тетя Катя. Қызы Айгерім. Оның өздеріңіз білесіздер, Ғабитте екі ұл, бір қыз. Екі ұлы осындай дүркіретіп тойын жасап, төз қанықтың құран жекет болып алған құдалары. Үлкен жаңағы баға Самат жаңағы қызмет еттен әлі таныса жатамыз қой. Самат. Саматтың мамасы мен папасы Назар Ода менен Ай Ода кейін. Екінші Мақсат жаңағы баласының мамасы мен папасы Айдар мен Айдар Ода мен Алтын Ай Ода кейін. Так, бұл столды бітірдім. Оған кейін Нұрсұлу жағына келсең, жеңгем жағына келетін болсам, жеңгемнің бауыры Сабыржан ағамыз. Бұл кісіден құда
Bizde böyle Gönaz kelimşege. Şey, bana söyleyeyim. Sabıcan'ın nesi Bakıtcan. Kelimşege Ayman. Onun gün Bakıtcan'ın nesi Sercan. Kelimşege Cada. Sağlıcanın kandasları Çoban Çoban Danya Onun gibi özümüz bilestir Nuşlu kudakilerimizin Şangız enesi var Ağzından yerken Enesinin adı Hayrak kudak Aygır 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 Özüm üstlesin benim Malvan kaladayım Mesut Mahmet Mikrofonları toskak Bizim kuruşundan da söyleyip Yürüyüm ben Özüm bu türlü gün Ya sakına deyin Özüm bir kiyeli zaten O kısıl etmiş Özüm sakına de Özüm emekli gün deyip oldu Dergen de buna geldi Özüm üstlesin Gavit'in körşü bölümü yoldaş şorası var müncede. Ol onsız olmaydı. Körşü de baytı bak olmaydı müncede. Bayağı Gavit'in bağır bok bitken yoldaşları. Rashid bağırımız var. Şırınlık kındık papası. Layla kındık maması kempiri. Ondan gelin maksat bağından beri sizden Allah'ınızdan kütüp op, kürmet, koşumet görsettikten. Anar kelimşege. Aydan baktı, dedemeyiz. Şimdi biz şakta kız var, sizler şakta ulu olsa, bizden Gavit'in özü otka da, suğa da, bakpaytın, yetpeysin. Bakıt degen Nursul'un padruşkası var. Böyle kelimşege. Esin çok boyda. Körş görüyorum, tuğan tuzkan olsa. Kulaklarınızda. Alemden. Ne bıçaktan biz boğuldu mu diyeyim? Aha. Ayala. Ayala. O atasın bu da. Alemden ne hürmetli Kuda Jekjat. Ne aittim. Tanıstırıp atırmın. Aga kazak kayta bu bir görgün biz yek görgün. Anıs deydi oğan arağında. Küyev 300 yıllık Kuda 1000 yıllık olsun. Sizler 1000 yıllık olsun. İşki mängi 1000 yıllık. Gasır ömür sürmeydi. Gasır biz ırpağımızdan prosto ömür sürümüz. Irpağlarımız mol bolsun, köp bolsun. Eki jasımızın yana tası örgüde bolup, biktin şınan görsün. Ana jaq, mana jaq, Kuda Kuda degen bärleriniz aman bolup, osmay toy jıyındaganda kezesek. Rahmet. Ay, bärekelde. Mineki Mevlid ağamızğa bir hürmet hoşumet sıvıp koyarsa tamaşa qılıp tanıstırıp, mineki sol jolmen, mineki keremet qılıp tanıstırıp jatır ağamızğa. Al енді құрметті құдалар, ағайын туысқандар, енді Ғабит аға, келіңізші бір ортаға келіңізші, тәдемекеңіз келіңіз. Мынау енді құдаларыңызды енді көріп жатсыздар, біліп жатсыздар. Жалпы осы сөздің шыны керек, мен тамада болып жүргеніме 5 жыл болды. 5 жылдың ішінде маған тойға деген звондаған клиенттерімнің арасындағы самый спокойный, еш алаңдамайтын, уайымдамайтын кісілер кім десеңіздер, Мен осы кісілер көрсетерім бар ғой. Иә. Өте қарапайым. Иә. Сондай ағамыздың өзі өте момын. Мынау момын дейді ғой, момындарды айтады ғой. Қой аузынан шөп алмайды дейді ғой. Не только шөп алмайды, қойға шөп салмайды ғой вообще ағамыз иә. Сондай мінекей ағамыз. Бұл енді бір қасиет айтып отқаным ғой мен. Мынау жақсының жақсын айт, нұры тасын дейді ардақты ағайын. Маған осыдан 6 ай бұрын звондады ағам. Айналайын тамада Осындай шырындай қызымды ұзатайын деп жатырмыз. Құдаларымызды төрге шығарып күтейік деп жатырмыз. Сен сол тойымыздың асабасы бол деп маған звондады. Алтай бұрын екеуміз телефонмен келістік, сөйлестік, ақылдастық. Ағам содан кейін жоқ. Тойға 3 ай қалды. Звонок жоқ. Тойға 1 ай қалды. Звонок жоқ. Тойға 1 апта қалды. Звонок жоқ. Тойға 3 күн қалды. Звонок жоқ. Кеше
Енді ұйықтайын деп жатсам, WhatsApp'tan бір сообщение келді. Ашып оқсам, Ғабит ағам жазып жіберді. Тамада ұмытып кеткен жоқсың ба деп жазып жіберді. Сосын мен жазып жіберді ма атып едемді. Ұмытқан жоқпын аға, сіз ше деп жазып жіберді ме. Сіз ше ұмытып кеткен жоқсың ба деп. Сол мен екеміз WhatsApp'tan сөйлесіп отырмыз ғой енді. Ертең сағат нешеде деп қоям, ағам айтам. Ағам маған айтады, ровно сағат 12-де басталады деп құдалық. Сосын мен ағам айттым енді, аға, құдаларыңыз қазақ па дедім енді. Ой, қазақ дейді. Қазақ болса, никак ол қазақ уақытында той бастамайды десем, ағам айтады, менің құдаларым өте пунктуальный, айтқан уақытында басталады деді. Сосын қызық болсын деп аға бәстесейік. Егер де ровно сағат 12-де тойыңыз басталып кетсе, тойымызды құдалығымызбен бесплатно басқарамын дедім ағам айтты. Айтарым да айтып алдым да менде переживание басталды. Түнімен құдайдан дұға тілеп шықтым, е Алла бүгінгі құдалар кешікпесе екен ғой, кешікпесе екен ғой деп. Білмеймін енді өзім настроением жоқ, құдалар ровно уақытында келіп алыпты, бір құдаларға бір қошемет соғып қойсақ жарасады ағайын, е. Дәл осындай құдаларымыз бар, мінекей құдалығымыз мың жылдық болсын дегіміз келеді. Енді мына ағам айтты ғой, осы 6 ай бұрын құдаларымды күтемін дегеннен арнайы бүгін құдаларымның құрметіне, бүгінгі тойдың құрметіне деп семіз дәуір жылқыны сойып отыр екен. Сол семіз жылқының құрметінен әзірленген үлкен ас, асты бастап бас келеді дейді. Құдалардың құрметіне бүгінгі тойымыздың үлкен ас мәзірі ортамызға ұсынылсын ардақты ағайын. Келіңіздер. Ас келеді. Асты бастап бас келеді. Құдалардың алдына құрметпен ұсынылсын. Бір қошемет соғып қояйық. Бәрекелі. Ал, асқа алдық берсін, басқа амандық берсін деп, иләһи әмин деп дұға жасап қояйық. Әумин. Я Құдайым болғасын, я Құдайым болғасын, бір балам қолдасын. Екі балам бақытты болсын, ұзағынан зиындырсын. Қатарының алты болсын, дені сау болсын, малды болсын, жанды болсын. Қалай кесіп құндап, алып, сарылыққа қарап тұрсын, қалай кесіп құндап, нарқылы қарап тұрсын. Құдай осы ойын күтасы қатпасын, бір нәрсесі артық болсын. Ойдақтыда аман болып, тек тойды тойғыласып көрігі. Әумин, Аллаху акбар. Ай, бәрекелді. Мінекей, осында кереметте ақпадамыз қабыл болсын ардақты ағай. Ал үлкен ас мәзірі ортамызға ұсынылып жатыр. Түскі ас уақыты ардақты ағай. Астарыңыз дәмді болсын. Ағайын туысқандар, мына бүгінгі өздеріңіздің алдарыңызда тұрып, аяғынан тік тұрып, өздеріңіздің көңілдеріңізді көтеру мақсатында қызмет ететін бұл асабамен де таныс болғандарыңызды жөн санадым ардақты ағайын. Енді астын алып отырыңыздар, өзімді таныстыра кетейін. Мынау самалы соққан, табиғаты тамаша, Алматының орталығы Талдықорған қаласындағы сондай бір керемет өтіп жатқан Ғабит ағамыздың осы бір торқалы тойын басқарып тұрған бұл бала кім болды? Қай елдің баласы болды, қай жақтың баласы болды деген көкелеріңізді сұрақтырған шығар. Мынау енді ардақты ағайын, осы жерге сөздің шыны керек, сондай бір керемет дайындықпен, осындай құдалардың көңілін күтеміз деген ниетпен келіп тұрмыз. Иә, бөтен емеспін ардақты ағайын. Шымкенттің тумасымын, бір әулеттің тұлғасымын. Шыққан жерім Сіргеліде киелі, Қоңыраттың жиені. Арғынның кеуі ханның сәсетін Найманның бажасы болам ардақты ағайын. Иә, араларыңызда бір жақындығым болып жатса, бір қошемет соғып қойсаңыздар жарасады. Бәрекелді. Енді сіздердің құрметтеріңізге сонау оңтүстіктен кеп Шымкент қаласынан кеп тұрғаннан кейін бір Шәмшінің әндерінен де өздеріңізге тартып өтейік. Сіздердің алдарыңыздағы асты мен алып отырыңыздар, сіздердің құрметтеріңізге ардақты ағайын. Қабыл алыңыздар. Түн жамылып келеміз, айсыз ашық аспан. Төбемізде жұлдыздар, үнсіз жаман дастан. Бара жатқан зымыран, байқалмайды уақыт. Бұл не деген қуаныш, бұл не деген бақыт. Бара жатқан зымыран, байқалмайды уақыт.
kalmaydı vatan. Kol ne deyin kurvadaş, kol ne deyin vatan. Қуанышына келейік, думанына келейік, торқала тойына келейік, Алатаудай ақ тілегімізді жұдырықтай ғана жүрегімізге сыйдырып алып келеріміз қақ. Енді осында біздің Ғабит ағамыз бен Нұрсұлудай асыл жеңгеміздің құрметіне деп, және де төр бастап келген біздің жаңа құдалардың құрметіне деп, отау құрған, үлкен өмірге қадам басқан бүгінгі Дархандайынұлымыз бен және де Шырындайын қызымызға бата тілегін, ақ тілегін, тәтті-тәтті, ыстық-ыстық ықыластарын алып келген осында құрметті қонақтарымызды ортаға шақырып, ыстық астың үстінде ыстық-ыстық ықыластарды қабыл алғанды жөн көрдік. Ал ендеше ортаға Шырынның осында төрімізге кеп тұрған, жақсылыққа бет бұрған ата-апалары отыр. Ортаға шақырайын, Гүлсімдей тәтемізді, және де Наубек атамызды, Катя апамызды, Алтындайын алтындай болған апаларымызды ортаға шақырып, тойымыздың шымылдығын ашып берсін, ақ тілегін арнасын деп атапаларымызды ортаға шақырайық. Келіңіздер! Қош келдіңіздер, төрімізге кеп, мінекей тамаша ақ тілек, ақ баталарыңызды Алла тағалам қабыл етсін деп. Ал құрметті қонақтар, тамаша бүгін жастарымызға деген, той иелеріне, құдаларға деген тәтті тілекті тыңдау үшін сабыр сақтап, тілекке құлақ тірейік ардақтағай. Келіңіз аға. Ал қадірлі құдалар, жаңа айтып кеттім, бата бергенде келген қадамдарымызға нұр бітсін, гүл бітсін, таныстығымыз жалғаса берсін. Құда мың жылдық, жүз жылдық дейді. Жаңа менің мәулен айтып кеткенде енді сол біздің ұрпақтарымыз жетсін. Осы екі жастың жаңағы қосылып бір-бірін тауып, махаббаты ұзақ болсын, ғұмырлы болсын. Артында сол шаңырақта жүгіріп осындай сәбилердің өне естілсін, шаңырақ шаттыққа толсын, тек қана жақсылық болсын, заманымыз тыныш болсын. Енді сіздерге айтарым сол қызымызды беріп жатырмыз. Мен енді менің алдымда Ақпен бар туған. Енді аяғым кішкене тайдырып апты, келе алмай қалды. Содан кейінгі мен нағашыр осы жаңағы Шырынның нағашы жағынан. Енді сол енді тек қана осы құдалықтарыңыз әрқашанда нығая берсін, мына екі жас әрқашанда бақытты болсын деп өзім тілеймін. Алланың нұры жаусын, нәсіп етсін бәріміздің. Ал енді келген ағайын туыстарға, құда
жүрәттәргә, җире булсын, һәр үйдәге отбасыларга тектиләр. Осындай тойдан тойга җиде берсин. Заманның өзе хәзер борынгыдай кем кулашты жарып, жай жасайт немес, кемдер хәзер мына өндеттен тезрәк кутылсак дигән ой бәрбез шаһарыгызда кут береке куаныч була берсин. Тек кана яхшылык заманыбыз тыныч булсын. Рәхмәт. Şeren de bizim yerge kızımız. Berdin sonu bilindir. Özümüzün kovumuzda özgün kız. Kışkan deyden. Sol kız bakıtı olsun. Dini sağ olsun. Şanırak ol. Yedim jatsılığını bile de. Lükon ağasının. Jengedesin tülenin tağıtan kız. Arasında jügürürmendiz. Sol bakıtı olsun. Reniştendik. Darhan. Я тоже медицинский работник. А ну, передадут, друзья, да? Бауырда, блин, бауырда. Поэтому бақыты болсын шырынымыз. Рахмет. Кешіріңіздер, біздің енді биыл бас қосып, үй болғанымызға 46 жылдан асып бара жатыр. Алла нәсіп етсін, біздің жолымызды берсін. Рахмет. Ай, бәрекелді, мінекей, сіздердің тілектеріңіз қабыл болсын. Келіңіздер, ал дастарханға жайғасайық. Hoppa! Hop, kare! Hava! Geliz bura! Kavuzun başsın körüne, morjol tüzün erge vay! Nereliydi sırtından, kuşbağın gizli erge vay! Neresi de sırtından, kuşbağın gizli erge vay! Hoppa! Қойын жардақтаға мінеге осындай ақылегін айтып, мінеге таудың сергесіндей болған, лағындай болған ағамыз екеуі шықты дағына керемет ақылегін айтып, тәтеміз сондай бір керемет бейлеп өтті. Мінеге той құтты болсын ардақтағай. Беш бармақ қалай болыпты ардақтағай? Құрметті құдалар, дәмді мекен? Сіздердің құрметтеріңізге әзірленген ғой. Өткенде барып бір құдалыққа барып, үлкен ас, ет қалай болыпты ет деп жатсам, бір апам орнынан тұрды дағына, әй балам, қазіргі жастарда аппетит жоқ қой аппетит. Шіркін-ай, менің шалым кезінде шалдардың сұлтаны болады. Сенесіңдер ме, сенбейсіңдер ме, менің шалымның кезінде жалғыз өзі бір қойдың етін жеп қоятын деді апамыз. Барлығымыз таң қалдық. Сөйтіп тұрғанда екінші апам орнынан тұрды дағына, әй кемпір-ау, сенің шалың шал ма? Вот менің шалым, действительно шал болады. Кезінде жалғыз өзі шалымның екі қойдың етін жеп қоятын деді апамыз. Барлығымыз таң қалдық. Сөйтіп тұрғанда үшінші апам ордан асықпай тұрды дағына, әй кемпірлер, сендердің шалдарың шал ма? Вот менің шалым единственный шал болатын. Сенесіңдер ме, сенбейсіңдер ме, менің шалымның кезінде жалғыз өзі бір сатқоздың қойын жеп қойған айналайын деді ғой. Сол айтпақшына алдарыңыздағы астырмен алып отырыңыздар ардақтағайын. Ас адамның арғауы дейді. Сондықтан алдарыңыздағы астырмен алып отырыңыздар. Енді бір кезекті бір тамаша әсем әнге кезекті берейік. Сіздердің құрметтеріңізге мына Алматым жүрегімде атты Алматыдан кеп тұрған жақсылыққа бет бұрған жаңа құдалардың құрметіне Нарынқолдан нартедім жүгін көтеріп келген нартұлғалы біздің құрметті құдалардың құрметіне иә Алматым жүрегімде атты әсем әнді жолдайды. Қабыл алыңыздар, қарсы алыңыздар да тақтағай. Құдалықтарыңыз бұл жұп болсын. Құдалықты болсын. Шықшы дос Алатаудың қар басына Көз сал шарман толы арқасына Өмірдің ошағының алау шашына Жанып тұр күн сәулені Алматыға Гүл бар таңда шығар, балшырын алмасы бар Бақытың арнасы бар бір өзімде Күл қалар маң қалан, күл жасыл орман қалан
Мән бұлды жаққаны қалан Алматым жүрегімде Жүзгенде ай сәулені көлбедімде Әр күннің жүрегіне ұя салған Осындай қалаларға жететінде Күлді бар тақпашы бар Жамандайтын адамдар жамандасын, жұрттың бәрі Талдықорғанның тойын көре алмайды. Өйткені, ешбір қалық сіздер ұқсап, ән айтқанда шапалақ соға алмайды. Өйткені, ешбір қала сіздер ұқсап, тілектерге құлағын сала алмайды. Дүниені төрт айналып шарласаң да, Алматы Талдықорғанның сыр үзіктің тойындай бола алмайды деуші еді, сол рас па? Бәрекелді, рахмет, рахмет. Ал құрметті қонақтар, қанымдар мен мырзалар, алдарыңызда қастыңын ала отырып, біз тағы да бір тамаша ақтілектің кезегін осында әрмен қарай жалғастырғанды жөн көрдік. Осында біздің әулетіміздің бұрыннан келе жатқан құда-құдағилары бар екен. Ортаға шақырайын, құда-құдағиларды бастап, Назар Айгүл атта, Айдар Алтынай. Алма Құдағи, Тойжан Құдағи, және де Ербол Ардағатта. Алма Құдағидың қасына аясызша қойыпты, сонда Құдамен бірге дегенін қой. Я, Құда Құдағиларымен бірге ортадан табылайық, ал бір билеп шығайықшы, той екені көрсетейік, қуаныш екені көрсетейік шығайық. Ал кетті! Нұрсұл Саде, кемізді билеп қоймайық бірге. Құда Құдағиларымен, ал! Тамаша! Шын сыйласу алып мағабат Ән саламын Қуанамын келді ғайын құдалары Қарсы алайыр соғып шақалар Ән саламын Қуанамын келді ғайын құдалары Қарсы алайыр соғып шақалар Әй, мәрекелді! Рахмет! Ал, қош келдіңіздер, құрметті құдалар! Құда үстіне құда болып, мінеке шаңырағымыз кереметті қуанышқа бөлім жатқан жағдайы бар. Өздеріңізбен бірнеше жыл бұрын құда болған едік. Тойымыздың арты қуаныш болып, құда үстіне құда қосылып, тамаша ғабиттай құдаларыңыздың мінеке айдан сұлқар, тайдан тұлпар едіп, мінеке кереметтей торқалы тойының төрінде отырсыздар. Ал, сіздердің де құдаларыңыз ғой. Қуаныштарыңыз құтты болсын, тойыңыз құтты болсын деп. Ал, енді тамаша ақ тілекті бастайық. Стаж қайсыдан бастаймыз құдалардың? Стаж көп құдалардан бастайық. Ал, келіңіз. Ал, қадірменді құдалар,
Келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Бұл сіздердің құда болып отырған бізде тұңғыш қыз беріп, бұл кісілерінде алғашқы қуанышы болып құда болдық. Одан бері енді құда емес, осы күні одан да жақын ағайын сияқты араласып кеттік пе, арада асы сырда ештеңе де қалмаған сияқты пе. Енді мына бағанадан үлкендердің айтып жатқан, беріп жатқан ақ батасы, жақсы ақ тілектері қабыл болсын. Екі жас бақытты болсын. Сарыөзек пен Нарынқолдың ортасы алтын көпір болып, екі арада сыйласындық. Екі жастың ғана бақытын тілеп отырып. Құрметті құдалар, мына бүгінгі шығып жатқан төрлеріңіз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын. Бар жақсылық тілеймін, екі балаларыңыз бақытты болсын, үлкендердің жолын берсін, ауыз бірлік ынтымақ болсын. Өзіме не тілесем, сіздерге де соны тілеймін. Аман болыңыздар. Құдалар қадамдар, құдалар құтты болсын, құдалардың қадамдарының дұрыс болсын. Енді құдалықтың жылдық болсын, екі жас бақытты болсын. Құрметті құдалар, қадамдарыңызға нұр жаусын, жанұяларыңызға бақ, береке, бірлік, нәсіп төгілсін. Қыз сұрасаңыздар, бұрынды қыз берсін Құдай, шырыныңыз иманды келін болсын сіздерге. Дендеріңіз сау болсын, жүректеріңізді нұрландырсын, жұмыстарыңыз табысты болсын, бай қуатты болайық. Бар жақсылық үшін. Ай, бәрекелді, айтқандарыңыз айдай келсін, өмірлеріңіз құлпырып жайнай берсін, сіздерді де мәке осындай керемет қуаныш той болсын. Ал енді бір ескірілмей сестеріктің тарихтың таспасында қалатын бір тамаша мың жылдық құда құдағилар мен сурет болсын, Ай, бәрекелді, келіңіздер, ақысырға жай басайық. Құрметті қонақтар, мың жылдық құда құдағилар, сіздердің осы құдаларыңыз менің ағам Ғабит ағамыз бен Нұрсұлудай тәтеміздің осында құрметті қонақтары отыр. Олардың ішіндегі Серік пен және де Жадыра атты жаңылыспасам, сол кісілердің құрметінен өздеріңізге деген бір тамаша баяу әнді орындауға өзімнің бауырымды шақырайын. Ортаға вальске шығуға рұқсат. Келіңіздер, торқалы тойымыздың бір тамаша вальс биін билеуге шақырамыз. Келіңіздер. Assalamualaikum, tanrısı vas vatandaşım, vals kiretimizde. Hafdarımın o tanrıda sensiz atırdı. Onu tanım de bir şidi baldın o tanrı. Canım o sende kimisi gütüp jürmesin. Жетейін десем жетейін
рахмет. Бирде осындай тойда вальс билеп жүрген адамдарды көрген төрде отырған апам айтқан екен ғой, "А, кім мен кімнің жүретінін біліп алдым" депті ғой. Енді құрметті қонақтар, ардақтағай тамаша мереке тойымыздың сәнін келтіріп, ән айтып, сәнін келтіріп, би билеп сондай бір кереметтей көңілімізден шығып жатыр деген үміттеміз. Енді десек те, осында енді қазағымыздың дәстүрлі тойы болғандықтан бір тамаша дәстүрімізді өздеріңіздің құрметтеріңізге орта қалдырайық деп отқан жайымыз бар. Мынау құда болғаннан кейін төс қақтар рәсімін құдалардың құрметі атқан екен ғой. Ал ендеше жеңгелерімізді төс қақтар рәсімімен құштан көңіл көтерейік. Қарап тұрсаңыздар, ардақты ағай, мына тойымыздың, құдалық тойымыздың басталғанына бір жарым сағат болыпты. Осы бір жарым сағаттың ішінде сіздердің соққан шапалақтарыңыз вообще маған ұнап отқан жоқ. Енді мен ортаға, мен енді сіздердің көңілдеріңізді көтеру мақсатында мен ағам мен жеңгемді, Ғабит ағам мен, Нұрсұлу тәтін бір шақырайын, Ғабит ағамды ортаға бір қошеметке бөлеп шақырайын шығарайын. Allah'a gelmişe. Bile bile. Hoppa. Şancarın diye diye. Şarmoğlu kalamaysın ben diye. Hoppa. Hoppa. Бейінен ақ байқауға болады, ә? Десе де аға бүгінгі көңіл күй қалай? Өте жақсы. Өте жақсы. Қызыңыз кетіп жатыр. Насан келесіз. Керемет деді. Мәссаған. Тамаша. Өте дұрыс айтасыз аға. Бұл енді қуаныштың бір тойының белгісі ғой. Иә, бұндай кезде қуанбағанды қай кезде қуанамыз? Кейбір кісілер айтады, қаз бергеннің назы бар деп бұртиып, қас қабағында не тұрғанын тап деп, сондай жанарлары, сондай бір қар жолып тұратын ағайындар болады. Бірақ енді ағамыздың көріп тұрсыздар, аузын ашса жүрегі көрінеді. Сондай кең пейілділігімен, жомарттылығымен мінеке ағамыздың сый құрметі жарасқан. Иә, кейбір кісілер бар, қыз беріп жылап тұратын кісілер. Қыз кетіп жатқанда жылауға болмайды. Жылауға болмайды. Қай кезде жылау керек? Вот қызым кетпей қалса жылауға можна. Құдайға шүкір біздің қызымыз, шырын қызымыз теңін тауып, мінеке әулеттің өрісін кеңейтіп, сондай керемет қуаныш той думанға бөліп жатқан жағдайы бар, иә? Дұрыс па? Ал енді мен тәтемнің жағдайын сұрап көрейінші, тәте. Бүгінгі көңіл күй қалай? Жақсы. Мәссаған, тәтемдікі де жақсы дейді, керемет дейді бар. Мен айтарым сөзің шыны керек. Мынау енді мен Ғабит ағаммен дүйім жұртқа мақтаналам. Себебі неге десеңіздер, Ғабиттайыңыздердің құдаларыңыз, Құдайға шүкір, ұлын ұлықты, қызын қалықты қылып өсірген асқартаудай әке. Басына бақ қонған, мінеке. Ал осындай басына бақ қонған әкеміздің қасындағы өмірлік қосағы, өмірлік жан-жары, біздің аяулы анамыз, ұлағатты ұстаз, мінеке, біліктілігі мен білімділігін шыңдаған, талай шәкірттерді тәрбиелеп, иә, үлкен өмірге қанат қақтырған біздің Нұрсұлу тәтемізге бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Рахмет. Күні жетіп боларымыз қариядай, айтқан сөзі ағылған дариядай. Бүгінгі өзі қыз ұзатып, құдағи болып тұрған Нұрсұлу тәтем, мексикандық просто Мариядай деп бір шапалақ соғып қояйықшы. Рахмет. Енді аға, мынау енді ағайын туысқанның барлығы Құдайға шүкір ет жеді, иә, барлық салаттан, жеміс жидектен жеп шамалы еді, көңіл көтергісі келіп отыр. Енді мен сізден бір сұрақ қойғым келіп отыр. Бұл сұрақ жігіттер үшін, еркек үшін өте опасный сұрақ. Мұқият жауап беріңіз, бірақ жеңгеме сразу қарайсыз қазір. Сіздердің, яғни Нұрсұлу тәтем екеуіңіздің бір жастықта қартайып, осындай бақытты ғұмыр кешіп келе жатқандарыңызға
Neşe yıl boldı? 36. 36 dedi. Kaçça boldı dedi? 34. Главный бухгалтер тұрғын мына жақта, оң жақта. 2 жылды асырып жерді ағамыз. Ну, десе де 36 жыл скоро болады, бұйыртса. Иә, бұйыртса болады. Сол 36 жылдың ішінде, яғни 34 жылдың ішінде үйде кім президент болды? Президент? Ойын оқсы ойланды ғой жодан. Үйде кім болды президент? Президент үйдің иесі болды. Значит, үйдің иесі кім болды? Ғабит болды. Сан, что-то не уверен айтма, ағамызды уверен айтма, бір шабалақ соғып қояйықшы. Иә. Қазір, енді қазір ол байқаймыз, ол кім президент болғаны қазір белгілі болады. Мына жақта отырған қонақтардың барлығы сіздің командаңыз болады, аға. Мына жақта отырған, иә, мына нағаш жағы бар, иә, ағайын туысқандары бар, командаңыз болады, сіздің группа поддержкаңыз болады, иә. Енді қазір группа поддержкаң көрейік, иә. Ағамыз действительно президент болды десеңіздер, сіздер бір шапалақ соғып, қошеметке бөлеп қоясыздар. Иә, Ғабит ағамның командасы қайда? Ай, бәрекелді, иә. Нормально. Бірақ десе де көрейік, мына жақта бір үмітін көрейік. Олардың барлығы команда Нұрсұлу тәтеміз болады. Нұрсұлу тәтеміздің командасы қазір айқайлаған кезде лампочкалар жарылып кетеді деді ғой. Ал Yat bakmamasın, ben istedim koyunuz da. Nursul Tadem'in komandası, kayrasızlar! Ay, bari geldi. Tamaşa, tamaşa. Dese de bu men anıqtalmaydı. Yendi ağa bulay kılamız kazır. Yendi bizden Ғабит ağamız ve Nursul Tadem'imiz osu bugünkü toyga tamaşa tamaşa bağalı seyliktar alıp dardaqtağa. Yendi dese de kürmetli konaqlar, kazır iki jaqtın komandası keremet oynap jarsamız. Oyunun şartını tanıstırıp öteyin. Қазір музыкаға мән беріп отырсаңыздар, Қазақстанның эстрада жұлдыздарының дауысы сіздерге жұмбақ түрінде жасырылады. Ойланып толғанып кім екенін тауып, қол көтеріп, ортаға шығып тамаша бағалы сыйлыққа ие болайық. Атсалсайық, ағамыздың командасын, иә, ағамыздың командасы жеңе ме жоқ, тәтеміздің командасы жеңе ме, ол сіздердің тапқырлықтарыңыз бен шеберліктеріңізге байланысты. Ал дайын болсаңыздар, ойын шарт түсінікті болса, мұқият тыңдайық. Birinci öner iyesi kim boldu eken? Ertең соны көріп, ішім. Біз екеуміздің суретіміз жайына қатты, екеуі шаштасып бір-бірімен. Қол көтерейік, ай бәрекелді, келіңіз құдағи. Шығар әкенеке, ай бәрекелді, шабылдан соғып қойыңыздар. Ай бәрекелді, рахмет, рахмет. Тәтемнің командасы қол көтерді бірінші иә. Енді білсеңіздер, сразу қол көтеріңіздер. Мен енді бір өзім сіздерді барлық жаныңызды бірге көрмей қалуым мүмкін. Қол көтерулеріңізді сұраймын. Тәте, есіміңіз кім? Назгүл. Назгүл, құдағи сіз, ә? Ал енді сізге осындай тамаша бағалы сыйлық бұйырып отыр. Бұл өнер иесі кім болды? Жанар Айжанова. Өте дұрыс жауап. Жанар Айжанова. Ал енді құдағиыңыз бар ғой. Иә, Нұрсұлу тәтем айтты, пришла, забрала, ушла деген әңгіме жоқ дейді. Шыққан қонаққа бір сұрақ қой, сол сұраққа жауап берсе, бағалы сыйлықты тапсыр деді. Ал сізге бір сұрақ қояйын, мұқият тыңдаңыз. Ешкінің подружкасы кім? Ешкім кедергі жасамасын. Ешкінің подружкасы кім? Тамада. Тамада дейді? Ойбай. Рахмет. Мәссаған, ешкінің подружкасы тамада дейді ғой. Хорошо, что ешкінің күйеуі демегенде. Бір нәрсені білдірмей тұрғанда айта салайын тәтемізге. Тәте, ешкінің подружкасы ол қорадағы екінші буаз ешкі екен ғой. Шапалақ соғып қойыңыздар тәтемізге. Ай, бәрекелді. Ал атсалысып отырыңыздар, ағамның командасы чета 1-0 болып қалып бара жатсыздар. Ал келесі өнер иесін тыңдап көрейік, кім болды екен? Білетін жерінде біліп, айтатын жерде айтып, сөйлейтін жерде сөйледі. Оған шүкір. Ал келіңіздер деп ортаға. Биле! Биле, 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 биле! Өнеріесі кім болды? Қайрат Нұртас. Өте дұрыс жауап, Қайрат Нұртас. Ал енді біз сізге әдеттегідей бір сұрақ қоямыз.
Ya hiç kim kedirgi jasamasın. Ya muhiyat tıngdanız. Sırak. Korağa kirdiniz. Şimdi iki buha bayla otur. Biri kasıl çıktı. Biri kara çıktı. Kaysı orlaşı. Kızılcık değil. Muhiyat tıngdanız. Korağa kirdiniz. İşinde iki buha bayla otur. Biri o kızıl çıktı. Biri o kara çıktı. Kaysı orlaşı. İki orlaşı. İki orlaşı dedi. Ay bunu. Bunu siyer soğuk görmeyken koy bunu. Ay korağa kirdiniz. İşinde iki buha bayla otur. Buha. Біреуі қызыл жіппен, екіншісі қара жіппен. Қайсысы ұрғашы? Екеуі де бұқашы. Ай, екеуі де бұқашы дейді ғой. Ай, бәрекелді. Тәтемізге бір шапалақ соғып қойыңыздар. Құрмет қошемесі осы. Келіңіздер. Ай, бәрекелді. Екеуі де ұрғашы деген қалай кетті. Бәрекелді. Есеп бірден бір. Ағамыз бен тәтеміздің командасы теңдей болып келе жатыр. Келесі өнер иесін тыңдап көрейік, кім болды екен? Ат салысып отырмыз. Мен өте үйретті осы. Үлкен шын керек, мен атымнан талай адамдар сөз ақын адамдар. Қол көтерейік, қол көтерейік. Қашан келем өзім. Келіңіз, келіңіз ортаға келіңіз. Ай, бәрекелді. Шапала соғып қойыңыз керек. Биле, биле, хоппа. Қошемет ханға қалды командасы қайда? Бітейін деп тұр екен ғой тәтеміз келіңіздер. Иә, мәссаған. Ал есіміңіз? Гүлмира. Гүлмира ханым. Ал бұл өнер иесі кім болды? Бүркіт. Бүркіт дейді ғой. Мейрамбек Беспаев қой бұл. Мейрамбек Беспаев. Ал енді сіз енді ортаға енді билеп шыққаныңыз үшін келіңіз. Ортаға келіңіз. Енді мынандай биден кейін бір подарок бөлемесе болмайды десе де бір сұрақ қоямыз сізге. Сол сұраққа жауап берсеңіз, мына бағалы тамаша сыйлық сіздікі болады. Сұрақ. Ешкім кедергі жасамасын. Тамадада, тамадада, тамадада не жоқ? Жоқ. Ұрға ең. Ұят жоқ дейді мұнан кізі. Мұнай жерде мен бет сұлып тұрмын осында. Астаған, бетіме бұл жеткізді мұнан кізі. Ұят жоқ дейді. Қой, бір нәрсені бөлдірмей тұрған айта салайын тәтемізге. Тәте, Tamada da yesiniz de bulsun. Tamada degen diplom jawab ekan go, diplom. Mineki, sabır beriniz ke. Şapala soğuk koyar tadınız ke. Nice normal, endi tadımın komandası qalıp bar jatsızlar. Ya atsalısıp oturunuzlar. Kelesi öner iyesi tıңдап көрейік. Ағаларымыздан болса ортаға шығып атсалсыңдар. Кеттік, келесі өнер иесі. Қазақстанның халық артисі, жоқ, Совет Одағының халық артисі деп хабарлаймыз, сондай диктордың тапсыруы болды. Қол көтерейік, қол көтерейік. Қол көтерейік, қол көтерейік. Бибігүл Төлеген. Келіңіз ортаға. Ай, бәрекелді. Бірінші жеріңіз істемей қалған ба? Ал, келіңіз ортаға. Ал, бұл өнер иесі кім болды? Мақпал. Өте дұрыс жауап. Мақпал Жүнісова. Мақпал Жүнісова. Ал, енді сізге бір сұрақ қояйын. Мұқият тыңдаңыз. Ешкім кедергі жасамасын. Сұрақ. Өмірде ең алғаш айға ұшқан әйел адам кім? Хиуа. Кім? Хиуа. Хиуа деген кім? Рахмет, иә. Терешкова дейді, дұрыс. Терешкова айтып қойды. Енді сізге тағы екінші сұрақ қояйын. Мұқият тыңдаңыз. Белі бүкір, алысқа түкір, мылтық ол не? А, мен айттым ғой, белі бүкір, алысқа түкір, мылтық ол не? Мылтық. Мен айттым ғой жауабын. Белі бүкір, алысқа түкір, мылтық ол не? Сіз айттыңыз ғой жауабын. Ол жұмбақ, ол жұмбақ. Шапала соғып қойыңыздар. Қошемет соғып қойыңыздар. Ай, бәрекелді. Ал енді рұқсат етсеңіздер, қадірлі қымбатты қонақтар, ардақты ағайын, мың жылдық құда-құдағилар. Енді
Осында кереметті көңілімізді көтеріп, ойынымызбен ойнап, бейімізді бейліп, әлімізді айтып отқанға не жетсін. Ендесе де осында мен төр бастап келіп отқан, екі осындағы құдалар, жаңа құдаларымыз екі орындықта отыр ғой, екі ақдастырханда отыр. Мен осындағы әулетіміздің мың жылдық құдаларының үлкенін, баршаларыңызды осындағы отырған жаңа құдаларды бас құда құдағымен бірге ортаға ақ тілекке шақырсам, Нұрсізден Нұрболат деген үміттемін. Апамызды бастап, ортаға қарай шығайық, билеп тұрып шығайық, келіңіздер. Ал кеттеріңіз құтты болсын. Жаңа құдаларымызға қошемет көрсетейік. Билеп, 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 опа! Алама билеп, тамаша қызымызды ұзатып, қолдарыңызға қондырайық деп жатырмыз. Келіндеріңіз құтты болсын бұйырса. Екі жаққа теңдей болып, екі балдарыңыз тек қана сіздерді бақытқа жетелейтін, өсіп өнген, көзегесі көгеріп, сондай бір керемет жанұя болуға Алла тағалам нәсіп етсін. Ал енді бір тамаша ақ тілекті өздеріңізден бастайық. Ал жаңа құдаларымыздың ақ тілегіне құлақ түріп, тыңдайық, келіңіз. Ал құрметті құдай деген аттар жарым, мына бүгінгі екі баламыздың қуанышына келіп жатырмыз. Екі баламыз бақытты болсын, өмір жастары ұзат болсын, шаңырақтар биік, босағалары берік болсын, темір ұрысының алды болсын. Соның алып қолменен осы Талдықорғанға салған көпірі, мәңгілік болсын алтын көпірі. Екі жағымыз жақсы, тату тәтті жерге тұрат болайық. Сол екі баламыз қазағын көрейік жарым. Заманымыз тыныш, аспанымыз ашық болсын, дендеріміз сау болсын, тойларымыз тойғыласын. Сол жарым, аман болыңдар. Құрметті құдалар, бүгін пайғамбар қосқан дос болады, құдай қосқан құда болады деп сіздерге міне, біздер құда жекжат болып жатырмыз. Мына дарқа мен шығынның арқасында. Енді осы дарқа мен шығынды дүниеге келген ата-анасы аман болсын. Ата-анасының алдында бала-шағасы аман болсын. Қолда біздің енді кіндік шеше деген, кіндік әке деген біздің қолымыз қуатты болсын. Екі бала дәулетті де Алла бармақтай бақ берсін екеуіне. Сабырлық берсін, имандылық берсін. Тек қана жолдары ақ болсын. Не осы бағанан бері айтып жатқан тілектердің бәрі қабыл болсын. Бір көрген, біліс, екі көрген, таныс, үш көрген жабыс дейді. Міне өстіп бір-бірімізді аламыз, құдалыққа барамыз деп, жаңа асап айтқандай алтайдай уақыт болды. Оның бәрі уақыттың не үшін тоқтап қалғаны бәрімізге мәлім. Ендігі күніміз жақсылықтарына болсын, тек денсаулық берсін Алла. Ара ұзатқандарымыз қыз болсын, алғандарымыз келін болсын, жасағандарымыз той болсын, босағадан бақ кетпесін. Мына дарханымның осы атына сай бір дархан, дарынды, сондай бір иман жүзді бақ келді мен Гүлбанудың өз сияқты еліне, елеулі жұртына қалаулы келін мен бала болсын. Қазір кішкентай ғана бізге шығын бала келін болса, кейін шырынымыз дана келін болып, ана келін болып, ақсамайлы сары тісті әже болып, осы бір-біріміздің жақсылығымыз ортақтасып жүре берейік. Ал енді құрметті құдалар, мен енді құда, құдағи деген енді қыздарыңызды құзатуға құдалық жасап отырсыздар. Екі бала бақытты болсын, екеуі ұстаған қолдары мәңгілік болсын. Жастар ұзақ, дендері сау болсын, жасап жатқан құдалықтарыңыз, тойларыңыз құтты болсын, тойдан тойға жете беріңіздер. Мына үлкен кісілер, қонақтар сіздерге де сол жақсылық тілеймін. Екі бала бақытты болсын, сол мен айтамын. Құдай
bağlayayım da bugün gece sabretmem cahsettiğimiz zorman olsun. İki balımız bahtlı olsun, götürgen şağıratlar büyük olsun, Allah büyük olsun. Kulağıtlarımız mancalık olsun. Endetken aman esen kutluluk, bəlimiz olsun, de jaksalıkka bir tanesin Allah. Al endi quda-qudaqlar, bugün mine sizlerin ağlarınızla bir jaksalıklar. Toyga kelip oturmuz. Endi olsa kızımız, endi kelinimiz çığın olsun. Bakıp geldim ben Gülbarım ağısının bir jaksı, önegeli ülgülü otbası olsun. Aldarında oynap külüp jüre bersin, köz kuanışı olsun. Endi aldın garba kala jürse, son garba sola jürtep, aldın kelimderi siyahtı bir önegeli ülgülü kelim olsun. Andasında bir kelgen kezde, aytor bir çabım çayın oynap külüp bersin. Енді өсіңгі жастардан, өсіңгі балалардан тілейтініміз сол, аспандар ашық, замандар тыныш болсын. Мына бүткіл әлемде болып жатқан мына нәубеттен аман-есен өтіп, енді біздің ауылымызда үлкен дүркіреген той болсын. Екі жақта бірге тойға келейік, шілдехана болсын, енді ылғи жақсылық болсын. Енді ауылымызда, енді елімізде тыныштық болсын. Енді мына менің абысыным мен қайным енді ойнап күліп жүре берсін. Енді мына немере шөбере сүйіп, мына біздің жолымызды берсін. Енді мына абысының жазылып, осы келіннің алдында бір өнегелі үлгілі ене болып жүгіріп жүрсін. Дені сау болсын, барлығына бір дені сау болсын. Барлықтарыңызға дені сау болсын. Ал енді мына құдағи, мына жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Екі баламыз бақытты болсын. Мәңгілік. Дендер сау болсын, тек қана той болсын, тек қана барлықтарыңызды осындай тойға, тек қана тойға жинала берейік. Ал енді құрметті құдағайлар, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, екі балаң бақытты болсын, ұзағынан сүйіндірсін, үзілдірмей үзбей берсін жақсылықты екі балаға. Қыран бүркіттің көрегендігін берсін екі балаға. Бұласын құстың жасын берсін, бір нәсібесі артық болсын. Құдай қосты. Шырынымыз тас түскен жерін ауыр дейді, жақсы бір келін болсын, алдыңғы ағысындарының келіндерін жолын берсін. Мынау атаның енесі аман-есен жазылып, ортамызда ойнап күліп жүре берсін, жақсы бір келін болсын. Шаңырақтар биік, тек жақсылықта келсеңіз сол үшін енді. Қыздарымыздың
жолы ашық болсын, осы екі бала бақытты болсын. Ешқашан жыламасын. Шаңырақтары биік, босағалары берік болсын. Жүректерінде имандары берік болсын. Басқа мен айтам енді осы аға жеңгемнің жақсылығы, менің жақсылығым. Барлық болып жатқан дүниедегі жаман нелердің бәрі кетті болсын қолын аман есен өтіп. Жақсылыққа жете берейік, аман болайық бәріміз. Бүгінгі тілеп жатқан тілектеріміз алланың құлағына шалынып, амандықта жүздесейік. Сол айтатын сіздерге бақытты болыңыздар. Айымда, құрметті құда жігіттер, мына бүгінгі тойларыңыз құтты болсын, мына екі балаңыз бақытты болсын, мына кенжеңіз бір дәулетіңіздің үлкен бір келіні болсын, деніңіз дендері сау болсын, біздің жолды берсін, бүгінгі шүбірлі болсын, осы мына ата енесіне қарап үлкен отбасылы семьялы болсын, сіздердің дендеріңіз сау болсын. Осы екі жақта алтын бесік, алтын көпір болсын. Сонымен ертегі бүкіл қонақтарға да рахметімізді айтамыз, өстіп қарсалық құтыларыңызға. Соны тойларыңыз құтты болсын, екі бала бақытты болсын. Рахмет. Алтын жеңешем сөйлейін деп жатырмын бұл жерде. Бүгінгі біздің келіп отырған қатарымыз құтты болсын. Бәріңізге мына жайып отырған ақтасқандарыңызға рахмет. Мына шығымызға бір жақсы келін болып, екі жақтың, тартқан екеуі екі жақтың көпірін жалғап, Талдықорғанның барын қолдың арасында екі жақта құдалары зулап жүре берейік. Енді мына тәтем таңдамасын жазылып кетсін. Келесі жылы осы уақытта осы Гүлбанкте Чығын мен Дарханның кішкентай баласын қырқынан шығарып, соның қуанышын толтырсын. Рахмет, өстіп үлкен дастархан жайып жатқандарыңызға. Бәрлеріңіздің үйлеріңізде осындай жақсылық болсын. Ешқашан ауырмаңыздар. Елімізде болып жатқан жаман індеттен Алла тағала сақтасын бәрімізді. Денсаулық болсын. Әй, бәрекелді, тамаша айтылған ақ тілектеріңіз қабыл болсын. Мінекі, енді жүректен шыққан тәтті-тәтті тілектеріңіз қабыл болсын. Енді сіздерге қарап тұрсам, бір қыз алып отырмаймыз, қыз беріп отқан сияқтысыздар ғой бәріңіз, иә? Бір тамаша, бірақ енді қарап тұрсаңыздар, құданың өзі қарасаңыздар, екі құда бір-бірімен төс қағыстырайын деп дайындалып тұрған сияқты меніңше ше. Екеуі де шетке шығып, иә, кәдімгідей, иә, аға, опыт бар ма сізде? Опыт бар ма төс қағыстырудан? Бар. Ана кісіні білемін, ол кісі опытный, ол кісі мен білемін да. Ал енді десе де, қазір былай-былай ғана опыт болса да, осы ағайын туысқанның алдында. Қазір тоқтаңыздар сіздер қазір. Қазір құдағиды енді бет сүйістіріп қойды құдағимен қазір жынаңыз енді. Құдаңызға қарап тұрып, мынандай дауыспен. Екі қолды жайып тұрып, былай қарай жайып тұрып. Ей! Ғабит құда! Қызыңызды шын жүрегіңізбен бердіңіз ба деп сұрақ көріңізші ке. Ал бір кетті. Ей, ассалаумағайкүм, ғабит құда. Қызыңызды шын жүрегіңізбен беріп тұрсыз ба? Әссаған. Ғабит құда 100 грамм бар ішеміз ба деген елдіңіз ба сізді? Ал енді аға былайлайық. Қызыңызды енді құдайға шүкір енді шын жүрегіңізбен беріп атып болсын. Ел білсін, ел естісін. Иә құда. Шын жүрегімен беріп атым деп айтып көріп ішіген. Иә, құда, шын жүрегімен беріп тұрмын. Бұл кісіге бәрін айтады, бере салады. Ал енді былай қыламыз. Құда болғандарыңызды көрсетіп, құшақты кеңге ашып, үш деген кезде мына жерде дүк етіп дауыс шығу керек қой. Ал шабала соғып қойыңыздар, құдалар мәңгі болсын. Ал кетті. Құда. Шабала соғып қойыңыздар. Еміреміз қанша болсын десеңіздер, көтеріп қойыңыздар, бір-біріңізді солай көтеріп қойыңыздар. Ал, бір, екі, үш, төрт, ой, рахмет, рахмет, мәс. Бақыт келді, құда,
Kudanın kodarıp atma, bakıt geldi, kuda sekirip atma, bilmem atma. Ya, al, kudanın kasına, kudanın kasına bak, kuşaktasıp durunuz, yani sözde kuşaktasıp durunuz, ya. Kuda bolganlarınızı görsen, sizler yani mın yılga bol sparklenip kaldınızlar sola yanda. Al, yani keliniz, kudağıydın kasına kelik, al, kudağıydın, ya, ek kolundan ıstayık, ek kolundan балдарыңыз бақытты болсын деп беттеріңіздің ешбір жері қалдырмай бұтшып қап сүйіп қойыңыздар сіздерде. Ал құдағилар бақытты болып қойсын деген екен. Шапалақ соғылатпай. Ай, бәрекелді. Ал енді құданың бақшасын ортаға алай, бір тамаша суретке түсейік. Құдалар болып, құдағи болып, осындай керемет ескірмес есептің тарихтың таспасында қалатын тамаша сәт болсын. Сосын сіздердің құрметтеріңізге бір тамаша биіміз жолданады. Жаңа құдаларды ортаға шығарып Biletin çıkanı ki, al getir. Al gelinizdir, ortaya bir tamaşa bilik. Al getir. Şak hele, hüyle. Tamaşa tamaşa. Бақытты болып, құдалығымыз мың жылдық болсын. Әумин Аллаху Акбар деп бата беретін ата керек. Бата беретін ата керек деп отыр. Кімнен аламыз? Үлкен ағаларымыздан алайық. Үлкен құдаларымыздан алайық. Құдаларымыздан. Осы өлеттің құдасы болған. Ал аға, әумин деп асайымыз. Енді ол ағам берді ғой енді берді. Келіңіз. Құдасы ғой, құдасы. Әумин. Құдайым оңдасын, қызыр оңдасын, өлік иман кірген береке берсін, асымызға адалдық берсін, асымызға амандық берсін. Мына жасап атқан жақсылықтың ұзағынан сүйіндірсін, екі жас бақытты болсын, Құда мың жылдық болсын. Әумин Аллаху Акбар, ай бәрекелді. Ал келіңіздер, басшыларыңыз ортаға, көңілді би ауаннан шақырайық, той құтты болсын, той қоласын абай.